Сәлем достар, сіздермен бірге мен Әсем. Бүгін менде екінші смыр видео. Бұл видеода мен барлықтарыңыз білетін және өзім кішкентай кезімде тыңдамасам ұйықтамайтын ертегіні айтатын боламын. Яғни бұл ертегі Мақтағыз және оның мысығы туралы. Ендеше мен бастаймын. Бірде Мақтағыз және оның мысығы болыпты. Бір күні Мақтағыз үй жинап жүріп мейіз тауып алады. Мейізді мысығына берейін деп, мысығым, мында кел деп шақырады. Бірақ мысығы келмейді. Мақтағыз мысығы келмегеннен кейін мейізді өзі жеп қояды. Бірнеше уақыт өткеннен кейін мысығы келіп, Мақтағыздан неге шақырдың дейді. Бірақ Мақтағыз жауап бермейді. Мысығы Мақтағыз жауап бермегеннен кейін ашуланып, Мақтағыздың қатығын төгіп тастайды. Сосын Мақтағыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Мысық айтады: Мақтағыз, менің құйрығымды қайтар дейді. Ал Мақтағыз болса: сен менің қатығымды қайтарсаң, мен сенің құйрығыңды қайтарам деп айтады. Мысық ыдысты алып сиырға барады. Сиыр, маған сүт берші дейді. Бірақ сиыр айтады: сен маған шөп әкеліп бер, сосын мен саған сүт берем дейді. Мысық ағашқа барады. Ағаш, маған жапырағыңды берші дейді. Ағаш айтады: сен маған су әкеліп берсең, мен саған жапырағымды берем дейді. Солай мысық құдыққа бара жатады. Құдыққа бара жатқан жолда желек ұстап келе жатқан қыздарды көреді. Сосын қыздарға барып: қыздар, маған су беріңдерші дейді. Қыздар айтады: сен бізге сағыз әкеліп берсең, біз саған су береміз дейді. Сосын мысық дүкеншіге барады. Дүкеншіге барып: дүкенші, маған сағыз берші дейді. Дүкенші айтады: сен маған жұмыртқа әкеліп берсең, мен саған сағыз берем дейді. Солай мысық тауыққа барады. Тауықтан жұмыртқа сұрайды. Тауық айтады: сен маған арпа әкеліп берсең, мен саған жұмыртқамды берем дейді. Мысық енді арпаны қайдан табамын деп келе жатқан кезде алдынан ін қазып жатқан тышқанды көреді. Ол тышқанды табып беріп ұстап алып: ініңде не бар? Тез соны алып шық дейді. Қорқып кеткен тышқан ініне тез қарап арпа мен бидайды алып мысыққа береді. Мысық оны тауыққа апарып береді. Тауық мысыққа жұмыртқа береді. Жұмыртқаны апарып дүкеншіге береді. Дүкенші мысыққа сағыз береді. Сағызды мысық қыздарға береді. Қыздар мысыққа су береді. Суды апарып ағашқа құяды. Ағаш оған жапырақтарын береді. Жапырақты сиырға апарады. Ал сиыр оған сүт береді. Сүтті апарып Мақтағызға береді. Мақтағыз мысыққа құйрығын қайтарады. Осылай біздің ертегіміз аяқталады. Осымен видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Сау болыңыздар.